темір тұлпар иелеріне құлақ қағыс. Енді Қазақстанда заң бұзушылықтар мен жалған тексеру белгілерін анықтаған техникалық байқаудың диагностикалық карталары жойылады. Диагностикалық картадан бас тарту кезінде автокөлік иесіне 14-14 нөміріне техникалық байқаудан қайта өту қажеттілігі туралы СМС хабарлама келеді. Диагностикалық картаның күшін жоюды міндетті техникалық қарап тексеру бірыңғай ақпараттық жүйесінің операторы және жұмыс тобы жүйеге келіп түсетін деректердің мониторингі кезінде жүзеге асырады. Аталмыш өзгерістер көлік құралын міндетті техникалық байқаудан өткізуді ұйымдастыру және өткізу қағидаларына енгізілген өзгерістермен толықтыруларға байланысты орын алды.